Елімізің әр өңірінен келген медицина қызметкерлері шаһардағы жедел жәрдем медициналық көмек көрсету станциясының жұмысымен танысты. Орталық еліміздің үздік мекемелерінің бірі болып есептеледі. Мұнда келіп түскен қоңыраулар диспетчерлік орталықта қабылданып, бірыңғай автоматтандырылған жүйе арқылы бақыланады. Ақхалаттылар жедел жәрдем станциясында ашылған симуляциялық орталық жұмысымен де танысты. Мұндағы жаттықтырушылармен пікір алмасып, біліктіліктерін арттырды. Жедел жәрдем 100-ден аса автомашиналарымыз бар. Олар қазір сапалы қызмет жасап отыр. Енді қосымша жаңа симуляциялық орталық айтатын болсақ, бізде осы жерде мынау тренерлер осы оқыту ары қарай біліктілігін арттыру, сапасын арттыру. Сол үшін біздің скорыйдың, мынау емханалардың, ауруханалардың одан бөлек қадымға мынау мысалға аэропорттарда темір жол вокзалында болмаса осы қадымға айтамыз ғой, торговый центр дейміз ғой. Сонда бірінші жәрдемді көрсету үшін оқытулар жүргізіп отыр осы жерде. Үшінші мегаполистегі 103 қызметтің жұмыс жүйесі жоғары дәрежеде үйлестірілген. Мұнда өзге өңір мамандары үшін тәжірибе жинауға зор мүмкіндік бар. Айта өтейік, орталықтағы қоңырауларды басқару үшін Прайл арнасының үздіксіз байланыс желісі мен спутниктік бақылау жүйесі және мобильді интернет технологиясы қолданылады. Ең бастысы, шақыртуға баратын жедел жәрдем көлігінің барлығы қажет медициналық жабдықтармен толық қамтылған.